Арқада қыс жылы болғанымен қарлы боран коммуналдық қызметтің мазасын алып тұрғаны анық. Күні кеше жартайлық мөлшердегі қар түсті. Биыл шаһардан миллиондаған текше метр қар шығарылған. Жалпы алдағы уақытта күн райы қалай болмақ? Ел астанасының коммуналдық қызметі көктемге дайын ба? Қорған Төреғожа баяндасын. Биыл бас қалада Ақұлпа 2018-2019 жылдардағы нормадан 3 есеге көп жауды. Осы кезге дейін шаһар аумағынан 4 миллион текше метр қар шығарылды. Алайда аулаларда жал-жал боп жатқан қарды әлі көруге болады. Әкімдік өкілі айтады, қаладағы коммуналдық қызметтер көктемге әзір. Барлық магистральдар, ауладағы жолдар, арықтар қардан тазартылып жатыр. Өзендердің деңгейі тексерілген. Ахуал алаңдатарлық емес. Қала аумағындағы су қоймасына тоқталсам, ол жерде бүгінде 242 миллион текше метр су бар. Бұл дегеніңіз қойма тек 28,5%-ке толы деген сөз. Яғни орта, сондықтан алдағы уақытта ерген қарды сол су қоймасы қабылдай алады. Әкімдік өкілі жағдай бақылауда дегенімен Қазгидрометтің маманы ел орданы су басуы мүмкін екен алға тартты. Қауіп бар. Қазірдің өзінде жердегі ылғал қалыпты жағдайдан 3 есеге көп, оның үстіне қар артында көктем тұр. Биыл көктем әдеттегідей уақытында келеді. Антициклондар ауысады. Көктемнің басы жылымық әрі қарлы болады. Наурыздың бірінші 10 күндігінде елордада орташа ауа температурасы -5 пен +5 градус аралығында сақталады. Яғни наурызда күн жылыса, су тасқыны болуы кәдік. Қазірдің өзінде елордада су алуы мүмкін 37 аумақ анықталған. Қатер қала шетіндегі тұрғын алаптарға төніп тұр. Ал қауырт кезге 330 адам мен 91 техника әзірленген. Бетін аулақ қылғай, алайда алда жылда үйлерді су басып, адамдарды көшіру керек болса, 4 қонақ үй дайындалыпты. Қорған Төреғожа, Наурыз Базаров, Ерлан Наурызбаев, Бақытбек Нұртаев, хабар 24.